Мемлекет басшысының Сырдария арнасын реттеу және солтүстік Арал теңізін сақтау мега жобасы арқасында жоқтан бар жасалды. Айдында аралдың ақкөбік атқан толқыны жабыққан жағаға қайта оралды. Теңіздің тірілуімен Қызылорда облысында балық шаруашылығы да жанданып сала берді. Қазіргі таңда өңірде 8 ірі балық зауыты жылына 11 мың тонна өнім шығарады. Су айдындарындағы балық қорын молайтуға да мемлекеттік қолдау көрсетіліп жатыр. 34 инкубациялық тоғаны бар қамысты бас тұқымбағы жылына 15 миллион шабақ өсіреді. Балықтандырумен қатар мамандар теңіз, өзен көлдердің экожүйесін жақсарту бағытындағы жұмыстарымен де айналысып жүр. Соңғы жылдары өндірістік қуатын 5 есе арттырған тұқымбақ енді пілмай және қаяз балықтарын өсіруді қолға алмақ. Бүгінде кәсіпорын Арал ауданындағы Қосшар ауылы тұрғындарын түгелдей жұмыспен қамтып отыр. Тоғандар бар, сонда аналық аталық балықтарды сақтаймыз қыстай. Соның көктемінде жаңағы науқан басталғанда сол аталық аналық балықтарды инекция дейді ғой жаңағы, ине шаншып, уылдырын аламыз, ұрықтарын алып, шайқап, сол личинки жасап, личинкеден осы бүгінгі мына өздеріңіз көргендей орта салмағы 20 граммға дейін өсіріп, су айдындарына жібереміз. 213 жылдан бері қарай, мысалы үшін 105 миллиондай бір жаздық шабақтар, 5 миллионға жуық екі жаздық шабақтар осы су айдындарына жіберілді.